Қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым, көрермендерім, тыңдармандарым. Сіздердің маған пікір ретінде менің арнама қалдырып жатқан жылы сөздеріңізге, лебіздеріңізге көп-көп рахмет. Мен сіздерге ризамын. Маған тілеген жақсылықтарыңыз өздеріңізге қайтсын, өздеріңізге келсін. Мен бүгін біраз оқырмандардың сұрақтарын жинап, біраз уақыт өтіп кеткен, соларға жауап беруге тырысып көремін. Сонымен бастайық. Бірінші Кира. Америкаға бару үшін виза жағынан жұмыс жасамайсыз ба дейді. Астанада, Алматыда арнайы виза жасайтын агентстволар бар. Осыдан 3 жыл бұрын жасатқанда шамамен 12-15 мың теңге болатын. Енді мүмкін қазір біраз бағасы өзгеруі мүмкін. Сол агентстволармен байланысқа шықсаңыз, сізге виза жасауға көмектеседі. Америкаға виза жасау, Англияға виза жасағандай қиын емес. Ал мен өкінішке қарай ондай көмек көрсетпеймін, оған ренжімеңіз. Сосын Америкаға бару мүмкін бе дейсіз, әрине мүмкін. Армандаңыз, орысша айтады ғой, мысли материальны деп. Міндетті түрде арманыңызға жетесіз. Әрине қаржы болу керек, мақсатыңыз болу керек, не үшін барасыз деген сияқты. Келесі, Жұлдыз Топжан. Артық сөз айтпай, нақты түсіндіріңізші дейді. Енді мен барынша ережелерді азайтып, нақты қарапайым түрде түсіндіріп жатырмын, құрметті оқырман. Егер де біраз артық сөйлеп жерсе, мен де пендемін. Бұдан да жақсы қып түсіндіргім кеп тырысып, мүмкін артық сөйлеп жіберген шығармын. Енді шаршасаңыз, айландырып жіберіңіз, ауыстырып жіберіңіз. Келесі, Мырзахан Убайдаев. Pain сөздерін шатастырғаны туралы жазыпты. Дұрыс. Pain. P-A-N-E. Келесі pain. P-A-I-N. Иә, мен де адамын, мен де басында сондай қате кетті. Осы pain және pain деген екі сөзге байланысты, біреуі жаңағы терезенің жақтауы, есіктің жақтауы деп аударылады, екіншісі боль, ауру деп аударылады. Осы сөздерге комментарий жазатын болашақтағы менің көрермендеріме айтатыным, комментарий жазбастан бұрын сол сабақтың соңындағы жаңағы description, описание деген жерде түсіндірме болады ғой блогердің жазатын. Бірінші соны оқып алуыңызды сұраймын, себебі мен бұл қатені көрдім. Ол кезде мен монтаждай алмайтын едім видео, қазір де монтаждай алмай, менің көмекшілерім бар, солар көмектесіп жатыр маған, солардың арқасында сіздер сапалы видео көріп жүрсіздер. Сонда жазғанмын, pain мен келесі екінші pain сөзінің айырмашылығын сол қате кеткенін жазған едім. Сондықтан да пікір жазбастан бұрын оқып алғандарыңыз дұрыс. Дегенмен де айтып жатқандарыңыз дұрыс, иә, мен қате кеттім, оны мойындаймын. Так, келесі. Бекзат Дәулет Қали. Қолыңызды әдемі қылып жазыңызшы дейді. Иә, абырой болғанда енді қолмен жазбаймыз. Видеороликтердің сапасын жақсартып, сіздің пікірлеріңізді ескеріп, қасыма көмекшілерімді тауып, сіздермен қайта қауыштым. Келесі. Арай Аринова. Сағат уақыт айтуға байланысты сабаққа мынандай сұрақ қойыпты. 21:45-ті қалай айтады дейді. 21:45. Яғни 10-ға, кешкі сағат 10-ға 15 минут қалды деп айтамыз, е? Ол былай болады. It is 9:45 p.m. PM міндетті түрде, өйткені сізде 21:45 деп тұр. Себебі 10 p.m. кешкі 10-ды көрсетеді, ал 10 a.m. күндізгі 10-ды көрсетеді. Тағы да толығырақ ақпарат алу үшін уақыт айтуға байланысты 35-ші сабақты қараңыз. Келесі, Ғалия Қабдолла. Осы сабақтарға қандай кітап пайдалануға болады дейді. Яғни мен өзім сабақтарыма интернеттен өзімдегі кітаптармен дайындаламын, әртүрлі көздерден ақпарат аламын. Ал мен бұдан бірнеше жыл бұрын кітапханада ағылшын тілі курстарын жүргізіп едім. Сол кезде Headway, Head Start, Side by Side деген Oxford University Press деген баспаның кітаптары болатын. Егер қолыңыз жетсе, қазір мүмкін Алматыдағы, Астанадағы кітап баспаларынан, кітап дүкендерінен тапсырыс беруге болатын шығар. Соларды пайдалануға болады, немесе тіпті Верещий агенда алуыңызға болады, жаңағы орта мектепке сабақ беруге арналған оқулық. Сол оқулықпен менің сабақтарымды қоссаңыз, көп көрім сізге пайдасы тиеді деп ойлаймын. Келесі оқырманымыз Жази Жази Күш. Былай деп сұрақ қойыпты. I'm a translator дегенде A не үшін тұр дейді? E не үшін тұр дейді? Келесі. I'm at home дегенде at деген не? Артикль ма дейді? Артикль емес. Түсіндірем қазір қысқаша. Былай. I'm a translator. He is a doctor. She is an engineer.
Қысқасы, мамандықтарды айтқанда, немесе өзіңіздің, немесе біреудің немен айналысатынын айтқанда, міндетті түрде белгісіздік артиклі керек. Ол сонда ереже. Толығырақ менің артикліге арналған сабағымды қараңыз. Келесі, I'm at home. I'm at home деген сөйлем, мен үйдемін деп аударылады. At деген предлог. At деген предлог, оны біз әлі өткен жоқ, біз болашақта өтеміз, бірақ үй деген зат есім, қалай именительный падежді атау септік, үйде, де дегенді білдіріп тұр осы at қазақ тілінде. Предлогтарға жаңа айтып өттім, болашақта тоқталамыз. Келесі, Назгүл Мамырова. Чок, ток, ок, оқылу қалай дейді. Яғни, A-L деген қосындысы, осы екі әріптің қосындысы A-L-O деп оқылады. Мысал үшін, чок, чолк демейміз, чок, бор, ылды оқымаймыз. Ток, әңгіме, to talk, әңгімелесу, етістік. Келесі, walk, серуен, to have a walk, серуендеу, small, кішкентай, false, A-L тұрда ортасында, false, өтірік, жалған деген сөз, always, always, әрқашан, all, барлығы, бәрі, bold, басында шаш жоғады, немесе қасқа басадандырды айтамыз де, bold, salt, тұз. Есіңізге сақтап алыңыз. Келесі, Жанар Сахиева. Кино, өлең, мәтін аударайықшы дейді. Енді уақыты келгенде бұйырса, оны болашақта қарастырып көруге болады. Мен әзірге оны қай форматта қалай істеу керек екен ойланған жоқпын. Бірақ сіздің ұсынысыңызды қарастыруға болады. Рахмет. Келесі, Диана Шортаева. Аудармашының жұмысы қандай, аудармашы болған қиын ба дейді. Кез келген мамандық сияқты, аудармашылықтың да өзінің қызықты жағы да бар, қиын жағы да бар. Неше тілден аударсаңыз, сол тілдерді үнемі жетілдіріп отырыңыз керексіз, үнемі сол тілдерді оқу керек. Тек қана тілдің грамматикалық структурасы емес, жалпы сіздің қалай кругозорыңызда ойлау аяғыңыз кең болу керек, әртүрлі тақырыптарда қазіргі дүниеде болып жатқан жаңалықтарды біліп отыру керек. Көп кез келген мамандық сияқты көп оқып іздену керек, бірақ қиын емес, жақсы көрсеңіз істеп кетесіз. Сіздердің тілектеріңізге, жылы лебіздеріңе тағы да алғысымды білдіремін. Сұрақтарыңызға да рахмет, яғни сіздерде қызығушылық бар деген сөз. Біздің қазақ тілімізде білім алғысы келетін жастарымыз көбейіп келе жатыр деген сөз, ол мен үшін өте қуанышты жағдай. Дегенмен де, менің каналым болғандықтан, мен өзімнің каналымда мынандай ережелер орнатамын, иә. Яғни менің каналымда маған немесе бір-біріңізге тұрпайы, өрескел комментарий жазуға жол берілмейді. Егер де сынды мәдениетті түрде айтсаңыз, қабыл етемін, ал тұрпайы дөрекі түрде айтылған сындар қабыл етілмейді, ол адамдарды бір-біріңізге өрескілік көрсетсеңіздер де, мен ол адамдарды жауып тастаймын. Сонымен қатар маған жаттығу жазуға көмектесіңізші, сөйлемдерімізді тексеріңізші деген өтініштер болады. Кешіріңіз оқырман, менің оған уақытым жоқ, мен жаттығу жасамаймын, үй жұмысын тексермеймін. Мен сол сіздерге көмек ретінде өзім осы сабақтарымды жазамын. Пайдасы болса аларсыз, пайдасы жоқ болса енді өтіп кете беруіңізге болады. Сонымен қатар менің каналымда көптеген грамматикалық мына сұрақты өтейікші, мына тақырыпты өтейікші деген ұсыныстар бар. Көрермен, мен оларды оқып біліп отырмын. Бұйырса, болашақта сіздердің өтінішіңіз, сұрауларыңыз бойынша сабақ жазуға тырысамын. Осымен бүгінге тамам. Арнама жазылыңыз, достарыңызға, туыстарыңызға айта жүріңіз. Кез-кездескенше сау болыңыз.